Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қаламызда жауапты мамандардың өздері мемлекеттік тілді білмейді. Қазақ тілінің жағдайы бұқара халықтың наразылығын тудырғанымен шенеуніктер ойланар емес. Рио олимпиадасында қола жүлдеге қол жеткізген қарағандылық Эльмира Сыздықоваға Қарағанды облыстық күрес федерациясының төрағасы көлік кілтін табыстады. Жүрегі 5 сағат бойы тоқтап жатқан әйел адамға ота жасалды. Дәрігерлер Ольга Пузыреваның қолқасына жасанды клапан орнатқан. Төтенше жағдай. Қарағандыда 4 жастағы бала көлік ішінде өртеніп кеткен. Бұл туралы бүгін Төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз хатшысы хабарлады. Қайғылы оқиға Мұқанов көшесі бойында орын алған. Volkswagen транспортер маркалы машинасының жанып жатқаны туралы өрт сөндіру бөліміне түскі сағат 1-дің шамасында хабар келіп түскен. Оқиға орнына құтқарушылар мен жедел жәрдем қызметкерлер бірден аттанған. Көлікпен бірге оның айналасында 10 шаршы метрге дейін жер жанған. Өртті ауыздықтаған төтенше жағдайлар қызметкерлері көлік ішінен 4 жастағы баланың жансыз денесін тапқан. Қайтыс болған баланың әкесі олын бірнеше минутқа көлік ішінде қалдырып кеткен. Жұмыстарын бітіріп қайтып келгенде көліктің жанып жатқанын көреді. Құтқаруға күш салғанымен өрт салдарынан автомобиль есігі автоматты түрде жабылып қалған. Салдарынан бала бірнеше минутта көлік ішінде тірідей жанып кеткен. Оған көмектеспекші болғандар бірінші және екінші деңгейлі күйік алды. Қазір қайтыс болған баланың анасына психологиялық көмек көрсетілуде. Қарағанды қаласында Мұқанова көшесі 24 мекенжайы бойынша аулада Volkswagen транспортер автокөлігін жанып жатқандығы туралы Қарағанды облысының төтенше жағдай департаментінің жедел жасағына 13 сағат 08 минутта хабар түскен. Оқиға орнына жедел жеткендіктен 13 сағат 20 минутта өрт толығымен сөндірілді. Оқиға орнында, яғни жаңа өртенген автокөлікте 2012 жылы туған баланың мәйіті табылды. Қазіргі таңда өрттің шығу оқиғасы зерттелуде. Жедел жәрдем қызметіне Мұқанова 24 және Сатыбалдина 2 мекенжайларынан қоңырау келіп түсті. Онда жеңіл көлік өртеніп жатқан жайында және де бала бар екенін хабарлады. Жедел жәрдем қызметі міндетті түрде шықты, бірақ өкінішке орай келгенде ішіндегі бала да көлікте жанып кетті. Және де екі ер адамға медициналық көмек көрсетілді, қолдары күйіп кеткен, бірінші көмек көрсетілді. Және де сол жерге психолог маман келді, анасына көмек көрсетіп отыр. Қарағандыда басқарма басшылары мен әкімдер тіпті идеология саласын басқарып отырғандардың өздері мемлекеттік тілді білмейді. Қазақ тілін оқытуға қаншама қаржы шашылғанмен де басшылар тілді меңгеруге құлықсыз. Көшедегі сауатсыз жарнамалар көпшіліктің наразылығын тудыруда. Мемлекеттік мекемелер қазақ тілінде ақпарат таратпайды. Мағынасыз көшелердің атауы қаланың көркін қашырып тұр. Осы және басқа да мәселелер облыстық коммуникациялық орталықта өткен брифингте көтерілді. Брифингте алғашқы көтерілген мәселе облыстық әкімдіктен бастап, облыстық сот, кәсіпкерлік, өндірістік басқа да мекемелер қазақ тілінде ақпарат таратпайды. Мемлекеттік мекемелерде жиындардың барлығы орыс тілінде өткізіледі. Коммунистердің көсемі, кеңес үкіметін қанды қырғынмен орнатқан Ленин атындағы көше орталықтан ойып орын алған. Атауларды өзгертуге мораторий алынбай ол мәселелерді шешу мүмкін емес. Сондай-ақ Әлихан Бөкейхановтың есімін Октябрь ауданының атына беру де кейінге шегеріліп келеді. Бүгінде президент әкімшілігі тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай бірқатар атауларды өзгертуге келісім берген. Президент әкімшілігінен бізге бірнеше мысал рұқсат берілді. Бірінші, өздеріңіз білесіздер, атақты тұлғаларымыз Әлихан Бөкейхановтың мысалы 150 жылдығы бар, Алтынсарин бар, сол сияқты бірнеше тұлғалар бар, алты тұлғаға рұқсат берілген. Одан басқа көнерген атауларды мысалы бұрынғы өзінің тарихи атауларын қайтарып беруге рұқсат беріліп отыр. Үшінші, сосын жұмыс бұл жаңағы көшенің ашықтықтары жөнінде қазір бірізді болсын деп соны арнайы бізге өзін түсірді, сол бойынша жұмыс жасаймыз. Қарағандыда шенеуніктер мемлекеттік тілді білмейтіндігіне ұялмайтын деңгейге жеткен. Атап айтқанда облыстық ішкі саясат басқармасының басшысы Нұрлан Ырыстин, Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров және қала әкімінің басқа орынбасарларымен қоса идеолог орынбасары Ирина Любарская да мемлекеттік тілді білмейді. Облыстық тілдерді дамыту департаменті басшысының айтуынша тиісті шаралар атқарылып жатыр. Ал Нұрлан Ырыстин арнайы маманнан қазақ тілін үйренуде екен. Сонымен қатар тілдер орталығынан білім алушылар 3 ай курстан өтеді.
аптасында 5 күн оқиды, 1 сағат 20 минут. Егер сабаққа толық қатысса, результат болады міндетті түрде. Сабаққа қатыса алмаса, мемлекеттік қызметшілерде ешқандай результат болмайды. Келесі мәселе, көшедегі қате жазылған жарнамалардың көз сүрінеді. Кейде мағынасы түсініксіз, немесе жарнама сөздерінің әріптерінің орындары ауысып, ғаламтор желісінде көптеген сындар жарияланған. Департамент мамандарының пікірінше, Қарағандыда бүгінде қазақ тіліне сұраныс артқан, алайда жауапты мамандар мемлекеттік тілге әлі де жауапсыздық танытуда. Жаңабек Нарып, Жасұлан Мақұлбек, Арман Артаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгін Рио Олимпиадасының қола жүлдегері Эльмира Сыздықова мен оның жаттықтырушысы Владислав Сутармин марапатталды. Салтанатты жиында темір тұлпардың кілтін облыстық күрес федерациясының төрағасы Асылбек Дүйсебаев табыстады. Также Эльмире вручается сертификат на сумму 1 миллион тенге и благодарственное письмо от Федерации борьбы. Ваши аплодисменты! Рио-де-Жанейро қаласындағы 31-ші жазғы олимпиада ойындарында әйелдер күресінен Эльмира Сыздықова жеңіске жетіп қола медальді иеленген. Қарағандылық күрес федерациясының басшылығы спортшыға Toyota Corolla маркалы темір тұлпардың кілтін табыстаумен қатар 1 миллион теңгенің сертификатын сыйға тартты. Ал оның жаттықтырушысы Владислав Сутарминге 3 миллион теңгенің сертификаты табысталды. Я очень счастлива. Мен өте бақыттымын. Рио төрінде өткен олимпиадада мені қолдағандарыңыз үшін алғысым шексіз. Бұл менің ғана емес, бүкіл елімнің жеңісі. Салтанатты жиынға спорт ардагерлері мен еңбегі сіңген жаттықтырушылар Нұрғазы Жарылғапов, Александр Мойцик, Йосиф Мамцелидзе қатысты. Ал облыстық күрес федерациясының төрағасы Асылбек Дүйсебаев қола жүлдені қанжығаға байлаған Эльмира Сыздықованы жеткен жетістіктермен құттықтап, жаңа табыстар мен жаңа жетістіктер тіледі. Сен елдің мақтанышысың айтуға болады. Алдағы уақытта тағы да күш жігерін салып, сені биіктен көруге тілектеспіз. Жеңіс құтты болсын. Бұдан біраз уақыт бұрын байрақты бәсекеде жеңіспен оралған жерлесімізге облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков Toyota Camry көлігінің кілтін табыстаған болатын. Меруерт Балкеева, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Биыл шомылу маусымында су айдындарында 18 адам ажал құшты. Оның ішінде 10-ы балалар. Құтқарушылардың уақытлы қабылданған шараларының нәтижесінде 26 адам құтқарылған. Адам шығынының алдын алу мақсатында төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері су қоймаларында рейд жүргізуде. Суға шомылу маусымында құтқарушылардың жұмысы еселене түсіп, төтеншеліктер адам өлімінің, әсіресе бала өлімінің алдын алуға жанталасады. Бұл жолы мамандар Жезқазған қаласындағы Кеңгір су қоймасында рейд жүргізді. Кеңгір жағалауында 4 демалыс орны мен 1 арнайы жағажай және балаларды сауықтыру лагері бар. Бұл жерлер ыстық күнде қаланың үлкен кіші тұрғындары үшін ең сүйікті орын болып есептеледі. Көп жағдайда балалардың ата-аналарының қадағалауынсыз суға түсуі қайғылы оқиғаларға себеп болып жатады. Тексеріс барысында құтқарушылар рұқсат етілмеген жерде шомылып жүрген бірнеше мектеп оқушысын кездестірді. Рейд жүргізу барысында демалушылар мен қауіпсіздік шаралары бойынша түсіндірме жұмыстары жүргізіліп, судағы қауіпсіздік ережелері бойынша жадынамалар таратылды. Азаматтық қорғау органдарының қызметкерлері 1074 акваторияға 616 рейд ұйымдастырып, 217 орынға ескерту белгілерін орнатқан. Су айдындарында балаларға қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында балаларға арналған арнайы 14 орын дайындалып, 318 бала жүзуге үйренген. Қарағанды облысы бойынша бізде 1000-нан артық су орындары бар. Бірақ Қарағанды облысының төтенше жағдай департаментінің арнайы құрылған станциялары бар. Құтқару станциялары ол 6 бізде. Осы бүгінгі Кеңгір су қоймасында міне жаңа өздеріңіз көріп отқан. Сондай ақ Федоровка, Шерубай Нұра, Теміртау қаласындағы су қоймалары бар. Біз енді тұрғындардың назарын ең бастысы судағы шомылу қауіпсіздік ережесіне назар аударса екен дейміз. Себебі болған оқиғаның барлығы дерлік ішімдік ішудің салдарынан болған үлкен адамдардікі, балалардікінің барлығы қараусыздықтың салдарынан болған.
Жылда жүргізілетін алдын алу жұмыстарына қарамастан адамдардың суға кету оқиғалары азаймай тұр. Басты себептердің бірі мас күйінде суға шомылу. Қайғылы көрсеткішті азайтуда полиция қызметкерлерінің де рейд жүргізуі пайдасын тигізеді. Құқық қорғау органдарының қызметкерлері аталмыш фактіні анықтаса, алкогольді сусындарды ішкен үшін әкімшілік жауапқа тартылады. Төтенше жағдайлар департаментінің мамандары сақтану үшін тұрғындарға қарапайым ережелерді естен шығармауды ескертеді. Алмас Мұсабеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жарнамалық үзіліске кезек берейік. 1-ші Қарағанды арнасымен бірге болыңыздар. Данным департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Қарағандыда 5 сағат бойы жүрегі тоқтап қалған әйел адамға кардиологтар ота жасап қайтадан тірілтіп алды. Қарағандылық дәрігерлер отаны Республикалық ұлттық кардиологиялық орталығындағы әріптестермен бірге сәтті жасап шықты. Ал аталмыш дертке ұшыраған Ольга Пузырева осыдан бір ай бұрын ғана перзентханада босанған болатын. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Ольга Пузырева, екі баланың анасы, Валерия атты қызын жақында шілденің 22-сінде туған. Ол кезде ешқандай қауіпте туындамаған. Сәбиін дүниеге әкелген соң да ешбір аурудың белгісі байқалмаған. Ал кішкентайлы болған соң 12-ші күннен кейін ғана ауруын сезінген. Почувствовала себя плохо, старшим мой сказала: "Данил, мне плохо", и сама потеряла сознание. Ольга ауырғанда алғаш көмек қолын созған 13 жастағы баласы Данил болатын. Ол анасының қиналғанын көріп, көршілерімен жедел жәрдем шақырған. Дәрігерлер науқасты бірден жансақтау бөліміне жатқызады. Әйел адамның ауруына себеп қолқасы тарылып, жүрегі қалыпты соқпай қалған. До операции даже не на скорой, я себя вообще не помню. Сейчас уже и реанимацию-то плохо помню, так лица только медсестер, врачей там. А так что делали, даже тоже не помню ничего. Науқасқа ота тамыздың 5-інде жасалады. Оған ота жасалғанда 5 сағат бойы жүрегі соқпай жатқан. Дәрігерлер Ольганың қолқасын жасанды клапанмен ауыстырды. Ота жасауға Астанадан арнайы мамандар да шақырылған. Отбасының бақытына орай Ольга Пузырева аман қалды. Қауіпті жағдайдан ажалсыз адам ғана тірі қалуы мүмкін. Смертность при расслоении. Қолқа қуысы тарылғанда ота жасау өте қиын, бұл ауыр дерт болып саналады. Мұндай жағдай бізде алғаш рет болып отыр. Өткені қан тамырлары қысылғанда адамдар өмірмен қош айтысуы әбден мүмкін. Жасана бүгінде үйінде, бір қиындығы баласын өзі емізе алмайды. Дегенмен ұлы мен кішкентай қызы қасында, балаларына аналық махаббатын сыйлап, сәбиіне қамқор болып отырғанына өзін бақытты сезінеді. Я очень благодарна бригаде врачей из Астаны. Мен астаналық дәрігерлерге өте ризамын, маған келіп көмектескен. Біздің орталыққа да алғысым шексіз. Реанимациялық, кардиологиялық бөлімдегілерге де, емдеуші дәрігерлерге де рахмет айтамын. Бәрі де жүгіріп, жанталасып, менің денсаулығымның түзелуіне көмектесті. Медицина мамандарының айтуынша, жас әйел адамға мұндай әдіс елімізде бірінші рет қолданылған. Бұған дейін осыған ұқсас ота егде жандарға жасалған екен. Заманауи медициналық технологияны тиімді қолданса, пайдасы да орасан дейді ақ халаттылар. Жаңабек Наров, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында 4000-нан астам ВИЧ инфекциясын жұқтырған және 1000-ға тарта СПИД ауруына шалдыққан тұрғын бар. Аймағымыз аталмыш көрсеткіш бойынша, республика бойынша бұрынғысынша 3-ші орында. Облыстық СПИДпен күрес және оның алдын алу орталығының мамандары ғасыр дертіне шалдыққандармен қандай жұмыс жасауда? Бұл туралы келесі бейнесюжетте. Мамандар ВИЧ инфекциясы эпидемиясының қарқынын тежеудің жалғыз жолы белсенді алдын алу жұмыстарын жүргізу екендігін айтады. Бұқара халықты 21-ші ғасырдың індеті жайында ақпараттандыру оқу ордаларында ғана емес, қоғамдық жерлерде де қатар жүргізілуі тиіс. Мы провели уже такие мероприятия. Біз мультитәртіптік топ жасақтадық. Бұл топқа ВИЧ инфекциясымен өмір сүретін науқастар, жаңа шалдыққан тұрғындар да кіреді. Олармен біздің дәрігерлер, психологтар жұмыс жасайды. Бұл топтарда 15-20-ға жуық адам жұмылдырылған. Мұндай топтар Теміртау, Қарағанды қалаларында жұмыс істейді. Топтық ем қабылдау инфекция қарқынын тежеуде де зор ықпал жасайды.
Жыл сайын облысымызда ондаған, тіпті жүздеген ВИЧ инфекциясын жұқтырғандар ажал құшып жатады. Дәрігерлер вирустың өзі қауіпсіз екендігін айтады. Ол адамның ағзасында 30 жылға дейін ешқандай да белгі бермей өмір сүруі мүмкін. Өлімге әкелетін соңғы деңгейі СПИД. Науқастың иммундық жүйесі бұзылып, онкологиялық аурулар пайда болады. Сол себепті ағзада вирустың бар жоғын ерте кезінде анықтаған маңызды. Дертті облыстық СПИДпен күрес және алдын алу орталығында жасырын түрде әрі тегін анықтауға болады. ВИЧ-инфекция бұл науқас таңдамайтын дерт. Бұл әркімнің өзіне, өз денсаулығына деген жауапкершілігіне байланысты. Біздің мақсат аталмыш аурудың таралу жолдарын барлық тұрғындарға жеткізу, түсіндіру. Бұдан бөлек дертке шалдыққан адамдарды қоғамның қабылдауына да жағдай жасау. ВИЧ сараптамаларын Теміртау, Балқа және Жезқазған қалаларында да тапсыруға болады. Дәрігерлер мен еріктілер алдағы уақытта екі ірі көлемдегі акция ұйымдастыруды жоспарлап отыр. В рамках этих мероприятий мы планируем проведение конкурса. Біз 42 айында мектеп оқушылары арасында сурет байқауын ұйымдастыруды жоспарлап отырмыз. Ал қараша желтоқсан айларында журналистер арасында конкурс өткізетін боламыз. Оған фотокорреспонденттер, телеарналар мен газет ұжымдары қатыса алады. Конкурсқа соңғы 2 жылдағы материалдар желтоқсан айына дейін қабылданады. Жұмыстарды Анжерская көшесі 37 мекенжайы бойынша немесе экранда көрсетілген электронды поштаға жіберуге болады. Алмас Мұсабеков, Жасылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында 2016 жылдың 10-шы қыркүйегінде Астана қаласында мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың қатысуымен мерейлі отбасы ұлттық конкурсының жеңімпаздарын марапаттау рәсімі өтеді. Биылғы жылғы республикалық конкурста Қарағанды облысының намысын Раковтар отбасы қорғайды. Раковтар отбасы дзюдошы спортшылардың әулеті. Отағасы Сергей Капитонович жоғары спорт шеберлігі мектебінің жаттықтырушысы, Қазақстан Республикасының еңбегі сіңген жаттықтырушысы. Жұбайы Екатерина Ивановнамен бірге 4 ұлы өсіріп тәрбиеледі. Олардың әрқайсысы спортта үлкен табыстарға қол жеткізген. Ал ұлы Максим Раков Рио-де-Жанейродағы олимпиадалық ойындарда елімізді танытты. Қарағандыда дзюдоны дамыту үшін Раковтар отбасы спорттық клубы ұйымдастырып, балуандардың жаңа буынын тәрбиелеп жатыр. Конкурстың жеңімпаздары 2016 жылдың 2-9 қыркүйек аралығында өтетін интерактивті СМС және интернет арқылы дауыс беру нәтижесінде анықталатын болады. Ұлттық конкурста Қарағанды облысының үміткерлеріне 3 тәсілмен дауыс беруге болады. Біріншісі 6284 нөміріне 10 мәтінімен СМС хабарлама жіберу. Екіншісі 8803-8000 нөміріне қоңырау шалу. Және үшінші тәсілі костюб.кз сайтындағы мерейлі отбасы дауыс беру бөлімінде дауыс беру. Сіздерден жерлестерімізге қолдау көрсетулеріңізді сұраймыз. Апта соңына келіп түскен айшықты ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты ақпараттарыңыз мен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Эфирде амандықпен жүздескенше.